Енді көп жағдайда отбасынан алған тәрбиеге байланысты. Осы отбасында мысалы мынандай бір әдемі не бар, мен соны айтып кеткім келеді. Мен бұны атаммен кішкентай кезімде жүріп жүргенде көзіммен көрген. Жаңағы бүркіт балапанын үйретіп баулып болғаннан кейін ұядан аналық бүркіт кеудесімен итеріп құлатады, аталық бүркіт астынан қағып алып сөйтіп ұшып үйретеді. Ұшып үйренген балапан бүркітті бол ұядан қуып жібереді ғой. Ол ары қарай өзінің ұясын салып, өзінің тіршілігін жасап ары қарай кетеді. Ұяда жатқан бүркітке анасы, жаңағы аталық бүркіт пен аналық бүркіт ненің етін әкеп берді? Қоянның ба, қасқырдың ба, түлкінің ба? Ол бүркіт үлкен болып шыққаннан кейін тек қана сол аңның етін жейді екен. Ұядан не көрсе, ұшқанда соны біледі деген сөздің астары осы екен. Ол ұясында, ұяда жатқан ешқашан түлкінің етін жемеген балапан бүркіт өскеннен кейін ешқашан түлкіге шаппайды. Сондықтан отбасында сіз балаға қандай тәрбие бердіңіз? Оған негізгі жаңағы өмір туралы қандай түсінік бердіңіз? Ол бала ертең ер азамат болып өссін, бойжеткен қыз болып кетсін, қоғамда өзінің орнын таба білуіне қаншалықты сіз соның кішкентай сәбилік нәресте шағынан бастап жасөспірім кезеңіне дейін сіз не таныта білдіңіз? Оны жаңағы мектепте өзі тәрбиелейді. Мектепте не ап тәрбиелемей жатсыңыздар? Сіздер үйретуге тиістер деген ата-ана көп қой. Бұл мектеп, ұстаз бәрі қосымша. Баланың өсуіне қоғам ретінде бұл қосымша. Негізгі міндет отбасында ғой. Отбасында. Сондықтан баланың түсінігін қаншалы кеңейтіп, жалпы өмір туралы түсінікті беріп балаға, түсінігін қаншалықты кеңейтіп, сіз көзін ашып, дұрыс нәрсені көрсетіп, жақсы нәрселерді көрсетіп, үлгі көрсету арқылы сіз оның сана сезімін оята білдіңіз. Жастарды алып қараса, енді сана сезімін алып жүргенде жоқ деп айтуға болмайды, оларды сондай бар деп айтуға болмайды. Баяғы бір орта кезеңде кетіп жатыр. Сондай бір саналы, ойлы жастарды көресіз, бірақ ол қоғамда шынымен ақ бұндайлар 5%-ын ғана құрайды. Сондай бір түйсігі мол, түсінігі жоғары, бер жағын айтып жатсаң, ар жағын өзі түсініп кете беретін. Көп жаңа 95%-ын алсаңыз, олар үйтіп ойланып жатпайды. Бұны әлем дәлел деп қойды, шынымен ақ. Сана сезімі жоғары, түсінігі мол адамдар, олар жай қарапайым халық болып та қалмайды. Олар қоғамда белгілі бір орынға еленіп, өздерінің бір орнын тауып, және қарапайым халыққа жол ашып, ары қарай жүріп деген сияқты. Көшбасшылар ғой. Вот сондықтан шынымен ақ жаңағы батыл келген, өзінің өмірде орнын таба білген ата-аналарды алайық. Олардың ішінде де ол қандай да бір қателіктерге байланысты болып жатқандары да көп. Сондай мықты азаматтар, сондай мықты азаматшалардың балалары дұрыс емес жақтарда жүрген. Бұның барлығы жаңағы өзінің сондықтан жақсы ата-анадан ғана жақсы бала шығады деп те қоғамға шек қоя алмаймыз. Бір болып жатады, қарапайым ғана семья, сондай олардан небір мықты азаматтар мен азаматшалар шығып жатыр. Сонда бұның барлығына бүйтіп келсеңіз, қандай да бір сол 5%-ның қандай да бір бөлігі ол өзінен туа біткенде қасиет. Сана сезім туадан да бітеді деп қарастырады медицина. Ол әрқайсына туадан беріледі. Жүре келе санасы оянықты әйтеуір. Сондай бір жақсы бұл өсіпті деп оны сондай ұлтты айтып жатады. Осының барлық жағы да бар деп мен солай деп қолдаймын. Солай деп ойлаймын.